11-ші ғасыр. Ұлы дала. Бұл атырапта бір дәуірде Қарахан мемлекеті салтанат құрған. Тұран даласындағы түбі бір түркі баласының басын қосқан қараханиттер қазіргі қазақ тарихының, мәдениетінің бастауында тұрған қайнар бұлақ іспетті. Осы ұлы далада осыдан 10 ғасыр бұрын түркітану ғылымының, түркі тілтану ғылымының атасы, түркі әлемінің алғашқы энциклопедиясын жасаушы Махмуд ибн әл-Хусейн ибн Махмуд әл-Қашқари өмірге келді. Түркі өркениетінің шежіресін жазып, өзінің есімін мәңгілік еткен Махмуд Қашқаридің өмірбаянына қатысты деректер жоқтың қасы. Жалпы түркілік тұлға болып табылатын Махмуд Қашқаридің тұлғалық ерекшеліктерін, оның адам ретінде қалыптасуының негізгі жүйесі, яғни туған жері, жылы, өскен ортасы туралы білу, оның жалғыз бізге жеткен жәдігері Диуани Лұғат иттірк тілін зерттеу негізінде жүзеге асады. Түркі өркениеті не жатамыз біз жалпы қазақтар, бүкіл біздің бабаларымыздың барлығы түбім түрік деп айтып кеткен. Қазір енді түркі деп айтамыз ғой. Негізі түрік деп аталған. Диуани Лұғат түркі деп тұрған жоқ. Диуани Лұғат түрк аттың өзі Махмуд Қашқари 11-ші ғасырда жазған еңбегінің атауы солай аталып тұр. О, түркі емес қазіргідей. Өйткені түрік деген атау әр кезде кәне тренд атау болған. 7-ші, 8-ші ғасырда, 6-ші ғасырда сол бомынғандар бастаған күлтегін дәуірінде, сол тоны көк ескерткіштерінде де түрік деген атау кездеседі. Түркі тілтану ғылымының іргетасын қалап, тілдік құрылымын зерделеп, диалектологиясының негізін салған Махмуд Қашқари асыл текті әулеттен шыққан ханзада. Оның арғы бабасы, яки алтыншы атасы түркілер арасында алғаш ислам дінін қабылдап, оны мемлекеттік дін мәртебесіне көтерген Қарахан ханы Абдулкерім Салтық Бұғыра хан. 8-9 ғасырларда мына Түркістанда, бүгінгі Орталық Азияда араб тілі үстем болды. Оның жаңағы бірінші себебі Құран араб тілінде болды, екінші себебі жаңағы ислам әлемін басқаратын халифатта арабтар болды. Сосын әрине үшінші себеп өз-өзіме туындайды, ол мәселен мына тұрмыстық экономикалық жағдайдың бәрі сол араб тілімен тікелей байланысты болды. Сондықтан біздің мәселен Орта Азия толықтай мәселен жаңа араб халифатына бағынуға тура келгенде олар мәселен араб тілін үйренуге мәжбүр болды. Қарахан өз заманында қазақ даласындағы түріктің әйгілі үш тайпасының Қарлұқ, Яғма, Шігілдің басын біріктіріп, тізе қосып, ұзақ уақыт бойы саманиліктермен соғысып, жеңіске жеткен жасампаз мемлекет еді. Осы тұста ғылым мен мәдениет те қатар дамыды. Керек болса, сол кезде халифаттың орталығына да айналған мемлекет қой бұл. Бірінші ненің орталығы парсыларға көшті саманиліктер кезінде. Одан кейін ол саманиліктерді қарахандықтар жаулап алған кезде бүкіл халифаттың орталығы болды десек қателеспейміз. Демек бұл жерде Қарахан мемлекетінің құрылысы, мемлекеттік құрылымы бәрін қызықтырды. Осы нәрсе бұл жерде кең түрде айтылатын мәселен бірі. Ғұлама ғалымның туған жылы мен жері жайлы мағлұматтар да санғилы. Мәселен, кейдеректе Махмуд Қашқари орта ғасырдағы мәдени орталықтың бірі Баласағұн шаһарында дүниеге келді делінсе, енді бірінде кіндік қаны тамған жер Ыстық көл маңайы, тіпті кейбірінде Шу бойындағы Барысхан қаласы деп жазылған. Жалпы Махмуд Қашқаридің туған жеріне қатысты ғылымда үш түрлі пікір бар. Бірінші кезекте Барысхан қаласы, яғни біз білетіндей Махмуд Қашқаридің әкесі Хусейн Шағыратегін Барысхан қаласының әмірі болған.
сол кезде дүниеге келді деген ғалымдар арасында пікір бар. Сонымен қатар екінші пікір, ол Қашқар қаласында дүниеге келді деген пікір бар. Яғни әкесі Барыс ханнан Қашқарға көшіп келген кезде дүниеге келді деген пікір бар. Және де үшінші пікір, мынау опал топонимі негізінде пайда болған тұжырым. Бұл Қашқари танушылары Диуани Лұғати Түріктегі опал елді мекеніне қатысты тұжырым жасайды. Және де бұл біздің, Махмұд Қашқари бұл жерді біздің елдегі мекен аты деп көрсетеді. Осы тұжырымды алға тарта отырып, осы Махмұд Қашқари опал жерінде дүниеге келді деген тұжырым жасайды. Қараханиттегі тақ таласының соңы қан төгіске ұласады. Отбасынан толық айырылып, амалы таусылған Махмұд Қашқари ақыр соңы туған жерін тастап, бас сауғалап қашуға мәжбүр болады. Әкесі бұл туылдау деген кездерде Барыс хандай әмір болған. Барыс ханымыз ол Талас-тың бойындағы жер. Қазіргі Баласағын жері деп жүр, сол маңайдағы жер. Сол маңайдағы қала. Сондықтан бұл анау өзімізге қарай тартқан емес. Бірақ қарасаң өмірінің несін, мынау отбасылық тарихын деген сияқты қарасаңыз, осының сол Барыс ханда Талас бойында туды деген, Талас Шу өңірінде туды деген ойға сиятын сияқты. Махмұд Қашқари алғашқы білімді анасы Буби Рабиядан алған. Нағашылары сауатты, ел ішінде беделді адамдар болғанға ұқсайды. Махмұд өсе келе білімін Бұхара, Самарқан, Бағдат, Мерв және Нишапурда жалғастырады. Анасының Бибі Рабияның сауатты болып, әртүрлі білім алуына жағдай жасап, тектілік ұғымының ана сүтімен санасына сіңірілуіне негіз болғандығын атап өткіміз келеді. Сонымен қатар Қашқардағы Саджи Хамиде медреселерінде білім алып, ойын жетілдіріп, біліктілігін арттырып, көкжиегін кеңейтуі ол тұлғалық деңгейге көтерілуімен тікелей байланысты. Махмұдтың әкесі Мұхаммед Қарахан мемлекетінің белгілі қолбасшысы, әрі Барыс ханның әмірі болған адам. Кейін мемлекеттің мәдени-саяси орталығы саналған Қашқарға ауысады. Махмұд осы қалада ұзақ жыл тұрып, дәріс алады. Есім сойына қай жерден шыққанын көрсететін дәстүрмен Қашқариді тіркеуінің бір мәнісі осында жатса керек. Сол кездегі білесіздер, енді сол 11-13 ғасырларда түркі тайпалары мекен еткен елді мекендерін бәрі қала деп айтылған. Сонда бір қалаларды туса да Қашқар сияқты сол кездегі үлкен шығысқа мәлім, батысқа мәлім, үлкен бір мәдениет орталығында келіп, ең алғашқы білімін, сауатын сонда деп отыр. Сондықтан оның рухани тұлға ретінде қалыптасып, кемелденген ортасы Қашқар қаласы болғандықтан әрине Қашқари есімін берген. Әкесі хандыққа, өзі ханзадалыққа әзірленіп жүргенде, тұтас бір әулет мүшелері қанадай қырылып, жападан жалғыз қалған Махмұдтың басына қара бұлт үйіріледі. Қашқаридің бұдан кейінгі өмір жолда көмескілеу. Оның түркі тайпаларының тілін жетік меңгеруіне осындай ауыр тағдыры себеп болған секілді. Махмұд Қашқаридің еңбегі неде десек, бірінші кезекте бұл жинаушы. Бұл кісінің жинаушылығының өзі, тағдырдың өзі соған бейім деді. Бұл жаңағы сол Қарахан билеушілерінің тұқымынан дәл сол Махмұд Қашқаридің есейген шағында тақталасы күшейеді. Жаңағы
тақталас үшін бір-бірін өлтіруге де барады. Билеушілер сол кезде бұл жаңа билеушілердің бір әулеті ретінде қуғынға ұшырайды. Текті әулеттен шыққан Махмұт Қашқари білімді, тәрбиелі болып өседі. Құралайды көзге атқан мергендігі тағы бар. Бұл туралы өзі түркілер арасында қызыл тілге ең шешені, ең әсерлі әңгімешісі, ең жақсы білім алған білгірі, ең текті әулеттен шыққаны және мықты найза лақтырушысы болғандықтан олар мекен еткен барлық шаһарлар мен аймақтарды аралап шықтым деп жазады. Енді жеткен деректер, мәліметтер бойынша Махмұт Қашқари ең алдымен Қашқарда білім алады. Одан кейін сол кезде әлем мәдениетінің ірі орталығы болған Бағдат қаласында, Нишапур қаласында, Бұқара қаласында білім алған дейді. Түркі сол кезде түркі тілдерін толық меңгерген, сондай-ақ оның сыртында араб, парсы тілдерін жетік меңгерген, яғни бірнеше тілді білген. Өйткені ол салыстырмалы сөзді жасау үшін қаншама білім керек екен өзіңіз білесіз. Махмұт Қашқари ең алдымен түркі халықтарының ауызекі тілін қағаз бетіне түсірген жинақтаушы ғалым. Ол өз заманында білімді филолог, этнограф, географ және мықты тарихшы ретінде танылған. Қашқардан Сырдарияға дейінгі атырапты мекендеген түркі халқының ірі 20 тайпасы туралы, олардың тілі мен тұрмыс тіршілігі жайында жан-жақты мәлімет жазып қалдырған. Бұның бірнеше қалаларды, сол кезде мәдениет орталығы болған көн-көн қалаларды, түркі тайпалары мекендеген елді мекендерді аралағаны, ауыз әдебиет үлгілерін жинағаны, оны сол тілдік салыстыру мақсатында осыншама қыруар еңбек еткендігі айтылады. Әрине енді дәл сондай ізденіс болмаса, материал болмаса, және оны меңгеріп жүйелей алатын ерекше қабілет болмаса, ол қабілетті тудыратын білім болмаса, ол Махмұт Қашқари болмас еді. Түрік, түркімен, оғыз, шығыл, яғма және қырғыз тайпаларының сөздерін және олардың қырсырын анықтап шығып, қажетіме жараттым. Олардың әрбірінің тілі менің көкейіме ұялап, берік сақталып қалды. Мен оларды мұқият зерделеп, әбден тәртіпке келтіріп, жүйелеп шықтым. Бұл жерде ол мемлекеттің құрылымындағы билік жүйесі, иерархиясы бәрі түгел қамтылды. Сосын және тек қана мұнымен шектелген жоқ. Көршілес елдердің де құрылымы, олардың ерекшеліктері, басты жаңа мемлекет ретіндегі айырмашылығы бір-бірінен көршілес түркілері тұратын жерді. Сосын енді былайша айтқанда қоғамдық құрылыстан бастап жеке отбасына дейін келді. Отбасылық қарым-қатынастар, үй ішіндегі әдет-ғұрыптар, жаңағы этнографиялық мәліметтер түрлі-түрлі тіршілікке байланысты жаңа адамның туы, өсуі, үйленуі, дүниеден өтуі деген сияқты осындағы ең басты жаңа салт-дәстүрлердің көпшілігі қамтылған. Махмұт Қашқари жалпы түркі тілдерінің сөздік қорын жасап қана қоймай, олардың мән-мағынасын да ашып, түсіндіріп берген білгір. Сөздердің түрлі ерекшеліктерін еркін меңгерген және оны талдап таразылап берген ғалым. Түркі тілдерінің тынысын кеңейтіп, тарихи маңызын арттырған ғұлама. Орта Азияда парсы тілі үстемдік құрды, араб тілінен кейін. Сондықтан, былай айтқанда, түркі тілі деген жойылатындай деңгейге жетті. Бірақ сол кезде, мәселен, қарахандықтар, мәселен, саяси билікті қолға алғанда, түркі тілінің деген мәселен жаңағы былай айтқанда бір жаңа дәуір басталды, ренессанс, қайта өрлеу дәуірі басталды. Себебі қарахандықтар ислам дінін жаңағы мемлекеттің ресми тілі деп қабылдады. Екіншіден сосын мәселен мына араб тілінің, парсы тілінің мына Түркістанда үстемдігін тоқтату үшін онда түркі тілін қайта тірілтуді қолға алды. Сонда 11-ші ғасырда жазылған еңбек 20-ші ғасырда ғылыми айналымға еніп, күні бүгінгі дейін салыстырмалы тіл білімі және шығыс халықтарда түркітанудағы лингвистикалық зерттеулердің басында тұрған, соларға үлгі болып тұрған
әдіс тәсілді негізгі жолдарды көрсетіп тұрған еңбек. Махмұт Қашқаридің әйгілі «Диуани лұғат ат-түрк» кітабы былай басталады. Қайырымды, мейірімді Алланың атымен бастайды. Енді Мұхаммедтің ұлы Құсайынның перзенті Махмұттың айтар әңгімесіне назар салыңыз. Мен Тәңірдің гүлденген мемлекетті түркілердің топырағында жаратқанын, өмір бірліктерімен сол топырақты ғажайып өрнектегенін көрдім. Тәңір оларды түркілер деп атап, асқан салтанатқа иығылды. Түркілер өздерінің қатарына қосылғандарды барлық игі тілектеріне ортақтастырып, залымдардың зорлық-зомбылықтарынан сақтады. Ислам мәдениетін жасауда түркілердің үлесі өте көп. Оның ішінде ғылым білім жағынан, ал енді исламды таратудағы еңбегі орны жөнінен түркілер жоғары тұрады өзге мұсылмандардан. Ал бірақ енді ол әрине таратушылар да белгілі бір ілімге сүйенеді ғой. Демек осы кезде сол түркілердің ортасында кәдімгідей ғылым-білім қалыптасты. «Диуани лұғат ат-түрк» кітабы ортағасырлық түркі халқының энциклопедиясы іспетті еңбек. Онда көптеген түркі тайпалары жайында мәліметтермен қоса этноним, топоним, рулық терминдер, тағамдар мен сусын және әртүрлі қызмет атаулары, жануарлар, құстар, күнтізбе, астрономия, әскери, медициналық, діни және тағы да басқа атаулар қамтылған. Өйткені ол өзі даналардан, зерек адамдардан алдым тілдік бақтылар. Тілдік айғақтарды. Содан жинадым дейді. Сосын таза, түркі тілінде таза сөйледі. Махмұт Қашқари 15 жылдан астам уақыт бойы тынбастан, табанынан таусылып түркі тайпаларының тілі, мәдениеті, әдебиеті, өмір салтымен әдет ғұрыптар жайында мол мағлұматтар жинайды. Атақты шығармасын Бағдатта аяқтайды да әмірге тартып етеді. Бұл да Алланың атымен бастайды еңбегін. Бұлар біріншіден ислами ғалымдар. Бірақ бұларды қалай десек, метафизиктер дейміз бе? Бұл жаңағы Алла бір, пайғамбар хақ екенін бәрін біледі. Бұлар дінді керемет біледі. Оларға негіз араб тілді ғылым сүйенетін. Соғы салады. Махмұт Қашқари өзі жайында сонымен, мен сол түркілердің қызыл тілге ең шешендерінен, ең әдемі әңгімешілерінен, ең бір зеректерінен, ең білгірлерінен, ежелгі асыл тайпаларынан, соғыс ісіне мықты найзагерлерінен болғандығымнан, олардың шаһарлары мен сахарасын бастан аяқ аралап шықтым. Сонымен олардың әрқайсысының тілі менің көңілімде ұялып, берік сақталып қалды. Мен оларды мұқият реттеп, әбден тәртіпке келтіріп, жүйелеп шықтым. Бұл бір мәңгілік жәдігерлік, таусылмас түгесілмес, азып тозбас бір байлық болсын деп, бір тәңірге сыйынып, осы кітапты түзіп шықтым да, оған «Диуани лұғат ат-түрк», «Түрік тілдерінің диуаны» деген ат бердім деп баян етеді. Бұның міндеті жалпы түркі әлемін, түркі әлемінің кеңістігін бірінші кезекте арабтарға, одан кейін бүкіл әлемге таныту болды. Сондықтан бұл жерде қамтылмаған нәрсе өте кем. Бұл түркілердің бүкіл ұру тайпалары, олардың арасындағы айырмашылықтар мен ұқсастықтар, тіліндегі, дүние танымындағы, мәдениетіндегі бас ерекшеліктер, жалпы алғанда бұл өзге әлемге, әсіресе мұсылман әлеміне, оның ішінде бірінші кезекте арабтарға түркілерді толығымен таныту болды. Қашқаридің қолжазбасын Дамаскіде өмір сүрген Мұхаммед Әбул-Фатх 1266 жылы көшіріп шыққан деген дерек бар. «Диуани лұғат ат-түріктің» жалғыз нұсқасы осы күні Стамбулдың ұлттық кітапханасында сақтаулы тұр. Ол нұсқасы орта ғасырларда бір көпестен, бір сауда сатылып жатқан жерден бір саудагер, бір бай адам оны
сатылып жатқан жерден соңғы нұсқасын сатып алады. Сол соңғы нұсқасы Стамбулға жетеді, бір нұсқа кітап. Енді ол көшірме Махмұд Машқаридің қолымен емес. Сол 11-ші ғасырда жазған ескерткіштің көшірмесі, жалғыз басты көшірмесі Стамбулға жетеді. Ал осы Стамбул қаласында сақталған нұсқасы жалпының ары қарай зерттелуіне, ғылыми айналысқа енуіне негіз болды деп айтады. Енді анық айта алмаймыз, өйткені енді ол нұсқаның қайда кеткені, немесе көшірме нұсқаның қалай сақталғандығы жайлы зерттеушілер, түркілік ғалымдар бірсыпыра өздерінің енді мәліметтерін, болжамдарын, кейбір жазбаларда кездесетін деректер негізінде дәйектемелерін ұсынады. Бізге белгілісі бұның жалғыз нұсқасы, жалғыз нұсқасы, оның өзі көшірме нұсқасы. Дивани лұғат ат-түрк кітабында түркі тілдерінің сөздігінен бөлек махаббат лирикасы, ерлік дастаны мен табиғат жырлары да бар. Еңбекте 300-ге жуық мақал-мәтел, 700-дей әдеби жолдар қамтылған екен. Фольклор, ауыз әдебиет сол кезде неше түрлі мақалдар, халықтың ой-өрісін, дүниетанымын бейнелейтін әртүрлі өлеңдер, эпикалық жырлардың үзінділері, аңыз әңгімелер. Содан кейін жаңағы халықтың тұрмыс-тіршілігінде дүниетанымын айқындайтын этнографиялық мәліметтер көп, енді шет-шегі жоқ айта берсек, бұның бұл қамтылған мәселелерінің. Бұның барлығы тұтас түркілердің кім екендігін ғылыми тұрғыда танытатын еңбек болды. Грамматикалық қолданыстар бар, тек қана сөздер емес. Мысалы, асы деген есімше бар дейді. Мысалы, біздегі атын, етін деген бар ғой, баратын, беретін, көретін дегендей, асы деген жұрнақ бар. Бұл жұрнақты қыпшақтар білмейді, қыпшақтар қолданбайды, оғыздар айтады деп айтады. Ал шындығында солай, қазір күні оғыздар сол жұрнақты қолданады. Тек бізде кейбір сөздерде сақталған, мысалы, келесі күн, келесі, кел, келетін күн, есі деген жұрнақ сондай сақталған. Енді ондай мысалдар өте көп. Кітапта түркі халықтарының отбасы ұғымы, туыстық қарым-қатынасы, наным сенімі, қоғамдық және мемлекеттік құрылымы, экономикалық тұрмыс тіршілігі, салт-дәстүр мен ұлттық қолөнері, қару-жарағы секілді олардың сан алуан ерекшеліктері молынан қамтылған. 11-ші ғасырда қалай жазған болса, әлім көйдің солай бізге жетіп отыр. Мысалы, Махмұд Қашқари бір сөзді келтіріп айтады. Мынау сөзді оғыздар айтады, мынау сөзді қыпшақтар білмейді деп, тіркеп жазып қойған. Мысалы, тегүл деген сөз, тегүл деген сөз, бұны оғыздар айтады дейді. Расында қазіргі тілімізде тегүл деген сөз жоқ, тегүл деген емес деген мағынада. Емес деген мағынада оғыздарда айтылады. Яғни оғыздар дегеніміз түркмендер, әзірбайжандар, түрктер, әзірге дейін дегүл деген сөзді, дейіл деген сөзді қолданады. Бізде байтал түгіл, бас қайғы деген сияқты түгіл, тұрмақ деген мағынада сақталған. Махмұд Қашқари оны оғыздар айтады деп айтып отыр. Автор әрбір тарауға аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайым деп мінәжатпен кірсе. Ал кезекті тарауға нүкте қойылар тұста тағы бір ісінің аяқталғанына шүкіршілік білдіріп отырады. Яғни 11-ші ғасырда араб тілі үстем болды. Араб мәдениеті үстем болды. Сол үстем болған мәдениетке кәдімгідей белгі беріп тұр, кәдімгідей бір нұсқау айтып тұр Махмұд Қашқари. Бұл кітапты мен сіздерге, арабтарға түрік тілін үйрету үшін жазып отырмын. Өйткені түрік тілін үстемдігі мықты болады, оның Құдайдың өзі айтып отыр деп, сонда бісмілләсін содан бастайды. Мұхаммед Қашқари түрік елдерінің алғашқы картасын жасаған ғалым. Карта географиялық заңдылықтарға сай салынған. Пішіні дөңгелек, шартты белгілермен ұғымдар көрсетілген. Және де осы кезеңде түркі халықтары орналасқан барлық елді мекендерді, қалаларды аралап, түркі халықтарына тиесілі тіліне, әдебиетіне, тұрмыс салтына, рухани мәдени құндылықтар жүйесіне қатысты барлық материалдарды жинайды. Сонымен қатар, мынау орта ғасырдағы
Тараз, Барысхан, Қашқар сынды қалаларды қағаз бетіне түсіріп, оның түрік тілдерінің Румға дейінгі орналасу аймағын анықтап, тілді сақтау деңгейін анықтап, алғаш ареалды классификациясын жасайды. Картада Баласағұн мен Барысхан шаһары жергіндік етіп көрсетілген. Сонау Римнен Қытайға дейінгі аймақты мекендеген түркі тайпалары осы картада таңбаланған. Ғалым оған қоса, олардың әрқайсысының жер көлемі, қай аралықты мекендейтіні және жағрапиялық ерекшеліктері жайлы мағлұмат береді. Бұның өзі әлемнің картасын жасаған адам ғой. Сонда ерекше акцент береді картада. Барысханға байланысты Талас шу бойын бар ғой. Ұмытпасам, біздің жайлауымыз деген сияқты бір сөзі бар. Неде? Диуани лұғаты. Соң қарағанда, осы мен әлде анау Талас бізге қарай жақын болғаннан кейін бе, мен осы Барысханда туды деп есептеймін. Тарихшылардың назарын өзіне аударған дүние жүзінің дөңгелек картасында Баласағұн, Барысхан, Тараз, Екіөгіз, Қашқардан бастап ежелгі түркі қалалары, елді мекендері, жер бедері түгелдей қағаз бетіне түскен. Еділ, Ертіс, Іле секілді ірі өзендер, Ыстық көл, Каспий секілді көл, теңіздер аталады. Әрбір түркі халықтарының тілдік ерекшеліктері қалай? Қарым-қатынаста қайсысы оңай, қайсысы қиындық келтіреді, несімен қиындық келтіреді? Мысалы, біздің қазақ халқын қазіргі түркологтардың көбісі мойындайды ғой, түркілердің ішіндегі тазасы деп. Дәл сол сияқты Махмуд Қашқари да түркілердің бәрін салыстыра келіп, мысалы, Яғма сияқты тайпаларды айтады, осылардың тілі таза дейді. Және оның тазалығын сипаттағаны дәл бүгінгі біздің қазақтың тілінің ерекшелігіне сәйкес. Соншалықты дәреже тілдің әрбір дыбысына дейін, әрбір ерекшелігі ұсақ түйегіне дейін зерттеген, соның терең табиғатын терең таныған. Махмуд Қашқари Дивани лұғат ат-түрік атты еңбегін 1072 жылы бастап, 1074 жылы жазып біткен. Алайда құнды шығарма туралы арада 200 жылдай уақыт өткен соң айтыла бастайды. Ал 3 томдық кітап 1915-1917 жылдары Стамбулдағы Ахмет Фирхат баспасынан басылып шығады. Махмуд Қашқаридің жазып біткен сөздері, нелері олар жоғалды, ябылмаса өзгертілді деген әңгіме жоқ. Стамбулда жатыр. Сол 1260 жылғы. Міне түмнұсқа сол болып есептеледі. Стамбулда жатқан. Дивани лұғат ат-түрік, яғни түркі сөздерінің жинағы атты еңбекте қамтылған дүниелер бүгінгі қазақ әдебиетіне ғана емес, қоғамына да етене жақын. Қарапайым ғана мысал, қазіргі күні жиі айтатынымыз адам аласы ішінде, жылқы аласы сыртында деген мақал Дивани лұғат түрікте. Адам аласы іштен, жылқы аласы таштан деп тіркелген. Сосын қазіргі айтылатын, енді мен қазір есіме түскенде, қадаш дегенде қаймадық, қадаш дегенде қаймадық, қайын дегенде қайдық дегенде мақал бар. Яғни туысқан, қарындас деген кезде қарамадық, келіншегім, әйелім деген кезде жалт қарадық дегендей сондай мақал мәтелдер бар. Қонақ келсе құт келер, күміс күнге қонса алтын аяғымен келер. Батыр майданда, ғалым әңгімеде сыналар. Күздің келетіні жаздан ақ белгілі. Әдептің басы тіл сынды мақал мәтелдер әлі күнге қолданысымызда бар. Ал бұл мақалдар Махмуд Қашқаридің бірінші томында жарияланған. Диірмеде туған, тышқан күннің көркіреуінен қорықпайды. Құдыққа түскен құлан үстінде құрбақа ойнайды дегендей.
қартайған арыстан тышқан ізін аңдиды дегендей өте көп мақал-мәтелдер осы диван лұғат сөздігінде жазылған. Және бір 10 шақты мақал-мәтел емес, кәдімгідей 100 шақты қазіргі тілімізде қолданылатын мақал-мәтелдер бар. Кітаптың мән маңызы туралы Қашқаридің өзі былай дейді. Түркі тілін үйренудің қажеттілігін өмір талабы мен ақыл таразысы әбден дәлелдейді. Түрік, түркімен, оғыз, жігіл, яғма, қырғыздардың сөздерімен сөйлеу мәнерлерін зерттеп, қажеттісін пайдаландым. Әрқайсысының тілі мен салты санамда әбден қалыптасты. Соларды мұқият зерттеп, арнайы әліппелік тәртіпке келтірдім. Мәңгілік ескерткіш әрі таусылмас әдеби көркем мұра болып қалсын деген ниетпен түркі тілдерінің сөздігін жасап, кітапқа түркі сөздерінің жинағы деп ат қойдым. Жинақты 8 бөлімге топтастырдым. Түрк тілдерінің бай екенін арабтарға көрсету үшін, яғни арабтар түрк тілін білу керек деген кәдімгі бір өзіндік мені бар. Өзіндік өз-өзіне сенімді тұлға. Сол диван лұғат түрк 11-ші ғасырда сонда амбициясын көрсетіп отыр. Және ол деректерге сүйеніп отыр. Шын хадистерге сүйеніп айтып отыр. Түріктер деген әлемді жаулайды. Алланың сүйікті құлдары деген сөз келтіреді. Автор кітабында әрбір тайпаның тілінен сөз жасауға болатын түбір сөздерін ғана алдым. Түркі халықтарының бәйіт жырлары мен мақал мәтелдерінен мысалдар келтірдім. Бұл кітапты пайдаланғандар кейінгілерге, олар өздерінің кейінгілерге жеткізсін деген ниетпен тағы біраз табылмайтын тіркестерді пайдаландым деп жазады. Мысалы, шидем шапан деген сөз Махмұд Қашқарида чигдем деп жазылған. Біздің қазіргі енді ұмыт болған сөздердің бірі кебенек. Кебенек деген сөз. Кебін киген келмейді, кебенек киген келеді деген мақал бар. Кебенек киген. Кебін киген келмейді, кебенек киген келеді. Кебін киген, яғни қайтыс болған адам келеді. Кебенек киім түрі екен. Соны киген адам оралады. Яғни бір жорыққа аттанған адам тағдырында маңдайына жазылған болса оралады дегендей. Кебенек деген сөз жазылған. Киізден тоқылған киім деген сияқты. Бұл араб парсы тілдерінің түрік тіліне енуін жақтырмайды. Тіпті қотандықтарды дейді, біз сөздерді парсылаған үшін, мысалы, сөз басында көме ә, не айтқан үшін түркі деп есеп, таза түркі деп есептемейміз олар дейді. Олар әр түрлі нені ашып, жан жағын ашып қойып, парсылардың сөзін үйреніп алған. Ол мен түркі тілінде таза сөйлейтіндердің тілін қарап отырмын. Аналарды жаңағыдай оны дұрыс емес екенін айтады. Сонымен қоса араб тілінен төмендеп санамайды. Араб тілімен салғастырып отырып, түркі тілдердің кейбір уақыттарда басымдықтарын байқатып отырады. Махмұд Әл-Қашқари өмір сүрген дәуірде араб және парсы тілдер үстем болатын. Соған қарамастан, ғалым түркінің табиғатын танытуда талмастан танымсыз еңбек етті. Түркілерді тануға өзгелерді үндеді. Демек, бұл арабша, парша деп саралап отырғанын, ол түркше мақсат түрде жазғандығын көрсетті. Және бұндай кітап жоқ деп отырғаны, ол арабтардың да бәрінің ертең мойындап, бұл түрк тіліне назар аударатынын біліп жазып отыр. Дивани лұғат ат-түрк кітабы 3 томнан, 8 кітаптан тұрады. Кітап аудармасының 7-8 нұсқасы бар. Ғалымдардың дерегінше, аса құнды еңбекте 7000-дай түркі сөзі жүйеге келтіріліп, 200-ден астам өлең жыр, 500-дей мақала,
300-ге жуық мақал мәтел қамтылған. Қаншама мақал мәтелдер, табиғат жырлары кереметтей. Мұның өзі бұл еңбектің қаншалықты біздің рухани әлеміміз үшін, біздің жәнегі мәдени танымымыз үшін, тіл әдебиет тану бағытындағы біздің ғылымымыздың тамырын тану үшін керек. Өте маңызды факт дейміз ғой, енді дерек және қолымызға ұстап отырған үлкен бір құрал деп білеміз. Диуани лұғат аттүрік кітабын алғаш зерттеген қазақ ғалымы Халил Досмұхамедұлы. Алаш қайраткері кітаптың көшірілген нұсқасының Стамбулдан табылғанын және оның 3 том болып басылып шыққанын естіп қуанады. Түркінің төл кітабын тапқан Халил Досмұхамедұлы 1923 жылы Шолпан журналына осы шығарма жөнінде зерттеу мақала жариялайды. Міне, осыдан соң Қазақстанда қашқари тануға қатысты алғашқы ғылыми зерттеу жұмыстары басталады. 1914 жылы Стамбул қаласында Диуани лұғат ат-түріктің 3 томдық кітап болып басылып шыққанын естіген Халил Досмұхамбетов бұл кітапты асқан қызығушылықпен іздестіреді. Біз енді ұлттық әдебиеттануымыздағы, ұлттық ғылымымыздағы Диуани лұғат ат-түріктің ғылыми айналысқа енуінің бастауын өстіп Халил Досмұхамбетов есімімен байланыстырамыз. Құнды жәдігерді тұңғыш рет қазақ тілінде сөйледі. Баспаға дайындаған филология ғылымдарының докторы, профессор Асқар Егеубаев еді. 1997 жылы 1-2 томы, 1998 жылы 3 томы «Түрік сөздігі» деген атпен жарық көреді. Осыдан соң қазақ ғылымдарының түркітануға деген қызығушылық артып, қашқари танудың жаңа кезеңі басталады. Махмұт Қашқаридің Диуани лұғат ат-түрік жәдігерін жазу себебін оның тұлғасының негізі болып табылатын түркшілдігімен байланыстырамыз. Себебі түркі жұртының ұлылығын таныту, түркі тілінің жасампаздығын жариялау мақсатында және де түркі өркениетінің рухани күш-жігерін таныту мақсатында осы еңбекті жазып шығарған. Махмұт Қашқаридің сөздігі көне түркі әдебиетін ескерткіштерінің тілін зерттеп, үйренуге де көп септігін тигізген. Өйткені бұл кітапта орта ғасырдағы түркі тектес ұлыстарға ортақ төл сөздермен қоса жеке тайпаларға ғана қатысты диалект сөздерде қамтылған. Бір сөзді айтады да, кейбір сөздердің мағынасын беріп-беріп кетеді. Тәрізі бұл түркілердің бәріне ортақ бірдей сөздер деп есептейді. Сосын кейбір сөздердің тұсына келгенде бұны яғмалар былай деп айтады. Қырғыздар былай деп айтады, тоқсалар былай деп айтады, дегенді айтады. Махмұт әл Қашқари кітап жазуды 1068 жылы қолғалып, алғашқы 2 томдықты 1072 жылы, және соңғы 3 томын 1074 жылы жазып бітірді деген дерек бар. Шығарма авторы аяғында бұл кітап мені өмірімнің ақырына алып келді деп жазған. Қазақта сөз бар ғой, ғалымның хаты өлмейді, жақсының аты өлмейді дейді. Сол айтқандай ақ, ол мына хатқа түсіпеген ауыз әдебиеті, ол ақырындап өз шындығынан алыстап, мүлдем жойылып кету қауіпі де болады. Сондықтан сол үлкен мәселен қауіптен бізге араша түсіп, біздің тарихымызды алып қалып, халықтың мәселен жадында бар, барлық мәселен жаңағы құндылықтарды жинап, соны қағазға түсіріп, мінекей түрк сөздігі етіп кітап қылып шығарғаны біздің былай айтқанда мәңгілікке жаңағы жол тартуымызға жетелеген үлкен еңбек және де өте ұлы данышпан деп айтуымызға болады. Махмұт Қашқари бұдан басқа Китап Жауакир Нахуфи Лұғат ат-түрк, яғни түрік тілінің грамматикалық жауһарлары деген еңбек жазған. Бірақ оның қолжазбасы еш жерде табылмаған. Өмірінің соңына қарай бұл Қашқарға қайтып келеді. Қашқарда ұстаздық жасайды. Ол уақыттағы ұстаздық әрине
қазіргідей дүниеуи мектеп емес қой әрине. Бірақ не бар ғой, тілде тіл бар ғой. Қашқардың жанындағы Опал деген ауылда туған. Сол Опалда ұстаздық, сол мектеп ашып ұстаздық дейді. Кей деректерде Бағдаттан Қашқар қаласы маңайындағы Опал елді мекеніне келіп қоныстанғаны, осы жерде Мұхаммедия медресесін құрып, 10 жыл ұстаздық еткені, жасы 100-ге жақындап қайтыс болғаны айтылады. Махмұд Қашқари түрік тілдерінің алғаш энциклопедиясын Бағдат қаласында 2 жыл ішінде жазып бітіріп, сол жерде Бағдат қаласында 5 жылдай ұстаздық етіп, сосын туған жері Қашқар қаласының маңындағы Опал елді мекеніне оралады. Сол жерде Мұхаммеди мешітінде өмірінің соңына дейін ұстаздық етті деген дерек көздері бар. Яғни 1105 жылы 97 жасында дүниеден озады. Қашқаридің кесенесі Опал ауылының оңтүстік батысына қарай 4 шақырым жерде орналасқан. Құлпытасында 1108-1105 жылдар аралығында өмір сүргендігі жазылыпты. Қашқаридің ұлылығы да, ғұламалылығы, өз дәуірін озып туған ойшыл екендігі, оның еңбегінің өз ғасырымен ғана қалып қоймай, өзінің кейінгі 10 ғасырдан артылатын уақытқа жетіп отырғандығымен түсіндіреміз. Махмұд Қашқаридің туған, өлген жылына байланысты пікір қайшылығы болғанымен, ЮНЕСКО ұйымының ұйғарымымен 2008 жыл Махмұд Қашқари жыл деп жарияланды. Ғұлама ғалым халықаралық деңгейде ұлықталды. Жақсының аты, ғалымның хаты ұрпақ жадынан ешқашан өшпек емес.